Алматылық жеткіншектер ғарыш құрылғыларын жасауды үйренеді. Бүгін мегаполисте аэроғарыштық лагер жұмысын бастады. Апталық барысында 12 мен 18 жас аралығындағы 40 жас өспірім мектептегі білімдерін жетілдіріп, жаратылыстану, технология, инженерия және математика салаларына толығырақ тоқталады. Ең бастысы олар ХОП 281 оқу әуесқой сыныбының зымыранын өз қолдарымен құрастырады. Сондай-ақ олар электронды конструктор Arduino платформасында бағдарламауды үйренеді. Аэроғарыштық лагерді Гонконгтың, ақштың, Италияның жетекші университеттерінде техникалық мамандықтар бойынша білім алып жатқан қазақстандық студенттер жүргізеді. Спецкамп лагерінің негізгі мақсаты ол тегін және де балаларға алдағы технологиялық салалар бойынша, робототехника, ракета құрылыс және де авиамодельдер бойынша сабақтар жүргізуді мақсаттап қойдық. Және де осының негізгі мәні ол балаларға өздері оқу және де өздері білім табу мүмкіндіктерін ұсыну. Яғни ол бірнеше түрлі онлайн порталдар, сондай-ақ әртүрлі құрылыс және де материал бөлшектерді табатын орындарды бір үйрену және де кіріспе ретінде негізгі қабілеттерді игеру.